Шығарылымды жалғастырамыз. Арал ауданында жыл басынан бері заңсыз балық аулаудың 9 дерегі анықталды. Су маржанын рұқсатсыз сүзген 3 браконьер қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Үстіміздегі жылдың 1-ші қазанынан бастап Кіші Арал теңізінде жануарлар дүниесін қорғау және заңсыз балық аулауға қарсы рейдтік шаралар жүргізілмек. Өкінішке қарай, аймақта заңсыз балық аулау фактілері азаймай отыр. Браконьерлер тіпті рұқсат етілмеген құрал-жабдықтарды пайдалану арқылы судағы тіршілік иелеріне зардабын тигізуде. Сондықтан 2021-2022 жылдарға арналған іс-шара жоспар бекітіліп, арнайы жұмысшы тобы құрылды. Рейд жұмыстары Кіші Арал теңізінде жүргізілетін болады. Айта кетейік, президент тапсырмасын сәйкес қоршаған ортаға кері әсерін тигізген қаскөйлерге қатысты жаза күшейтілгені белгілі. Заңсыз аң балық аулағандар 2 жылдан 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Шарал теңізінің аумағында елді мекендерін тұсынан өтетін көлік жолдарында браконьерлік іс-шарасы өтетін болады. Арал, Қазалы аудандарында орналасқан бал өнімдерін сақтауға арналған тоңазытқыштар қызметін көрсететін шаруашылық субъектілерінің қызметіне талдау жұмыстары жүргізіледі. Облысымызға республиканың басқа өңірлерінен келетін балық өнімдерін тасымалдау кезінде заңдылықтың сақталуын жағдайына мониторинг жұмыстары жүргізіледі. Сондай-ақ Кіші Арал теңізінің аумағында негізгі балық ресурстары мен басқа да су жануарларын уылдырық шашатын және көбейтетін орындарда жылжымалы және тұрақты бекеттер орнатып, тәулік бойы қажетті кезекшіліктермен осындай шаралар ұйымдастырылады. Сондай-ақ Қазақстан Республикасынан балық өнімдерін экспорттау кезінде заңдылықтың сақталуына да талдау жүргізіледі. Осы жұмыстардың барлығы әлеуметтік желілерде және бұқаралық ақпарат құралдарында кеңінен насихатталатын болады.